Жанна Мамамбекова Сабина, мен бірінші курс студентімін, тарих факультетінде оқимын. Жалпы неге мен тарих факультетін, тарих мамандығын таңдадым? Себебі мектеп кезінен бізде 5-ші сыныпта тарих пәні басталады. Сол кезден бастап тарих пәніне қызығушылығым оянды. Себебі онда тарих пәні негізінен барлық салаларды қамтиды. Мысал үшін адамның пайда болуынан бастап қазіргі уақыттағы саясатты да қамтиды. Сол себептен тарих пәні, тарих сөзі негізінен іздену, сұрастыру деген мағынаны білдіреді. Сол себепті тарих факультетінде оқитын студенттер үнемі ізденісте жүреді, сұрастыруда жүреді. Және де мен осы тарих факультетінде оқып жүргеніме 2 ай болды, қазір 3-ай оқып жатырмын. Соған қарамастан мен біраз нәрсені біліп үлгердім. Мысал үшін тарих пәні тек қана тарих саласын қамтымайды. Тарихтың негізі ол адамның рухы. Өткенді білмей, біз қазіргі уақытты және болашақты бағалай алмаймыз. Сол себептен біз тарихты үйренуіміз керек, ұлтқа деген сүйіспеншілік, патриоттық сезім болу керек, сонда ғана тарих пәні дамиды деді. Ал тарих пәнін дамыту үшін тарихтың барлық кезеңдерін оқып, зерделеп, өз қызығушылығымызды ояту керекпіз. Тарихсыз халық жоқ деп халқымыз бекер айтпаған. Қазір біз бірінші курс студенті болғандықтан ежелгі Қазақстан дәуірінен бастадық. Ол яғни Сақ дәуірі, түрік кезеңін оқып жатырмыз қазір. Негізінен қазақ тарихы тек қана Қазақ хандығының құрылуымен басталмайды. Ол сонау ежелгі түрік дәуірінен басталады, Сақ дәуірінен басталады. Себебі Сақ ғұн тайпалары барлығы біздің ата-бабаларымыз болып табылады. Қазақтың тарихын зерттеу үшін, оған деген қызығушылықты ояту үшін сонау ежелгі дәуірден бастау керек.